Ассаламу алейкум, құрметті қымбаттылар. Егер хабарды толығырақ білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк және подписка таңбаларын басып, бізге жазылыңыз. Балаларға тамақты үнемдеп беруге көштім. Қостанай облысында жуа қымбаттады. Қостанай облысында көкөніс күрт қымбаттап кетті. Қаладағы кейбір дүкендерде 1 кило жуа бағасы 375 теңге деп хабарлайды. Массагет қазы тілшісі. Бұл облыс аумағында халық тұтынатын азық-түлік қымбаттаған бірінші жағдай емес. Жыл басынан бері кейбір әлеуметтік маңызы бар өнімдер бағасы 25%-ға дейін өскен. Жақында премьер-министр Алихан Смайылов облыс әкімдеріне бағаны ұстап тұру үшін барлық қажет тапсырма берілгенін айтқан еді. Алайда өңірде азық-түлік бағасы өсіп барады.